Қазақстанда электронды қалдықтардың зияны туралы мәселе көтеріле бастады. Компьютерлер мен принтерлерді айтпағанда елімізде тек бір жылда 120 мыңнан 140 мыңға дейін қалта телефоны сатылады екен. Жарамсыз техниканы кәдеге жарату үшін ел үкіметі мен Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы және Samsung Electronics компаниясы электронды қоқыстарды басқару жөніндегі жобаны қолға алды. Құрамында қорғасын, сынап секілді улы заттар бар техникалар қазір қала маңындағы қоқыс алаңдарына тасталуда. Бұл қоршаған ортаға зиян келтіреді. Аталған жоба осы мәселені шешетін болады. Техниканы залалсыздандыратын алғашқы экобокстар техника сататын орындарда жаздан бастап қойыла бастайды. Әзірге қанатқақты жоба Астана мен Қарағандыда жүзеге асады. Белгілісі, жобаға үкімет қаржысы жұмсалмайды. Барлық жауапкершілік техника өндірушілер мен техника импорттаушыларға жүктеледі. Басқасын бәрін бизнес өзі жасайды. Қайда олар қалдықтарды жинап, бәрін оны жою үшін соның мәселелерін бизнес өзі шешеді. Сондықтан біз өкімет жағынан осы жобаны қолдап отырмыз және заңдамалық мәселелерін бәрін шешіп береміз.